26 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, тартымды көріну үшін спорттың бір түрін таңдап, немесе спорт залға бару керектігін ұмытпағайсыз. Сонымен қатар, жейтін тамағыңызға да мән беріңіз. Қазіргі таңда денсаулығыңыз ойдағыдай, осы қалпыңыздан танбаңыз, алайда қызбалыққа жиі салмасыз. Осының салдарынан жүйке жүйеңізге зақым келуі мүмкін. Өзіңізді сабырда ұстауға тырысыңыз. Торпақ. Қазіргі уақыт өзіңізді физикалық тұрғыдан да, моральдік тұрғыдан да қалыпқа келтіруге өте қолайлы. Соңғы кездері тым белсене жұмыс жасадыңыз, енді сәл тынығып, күшіңізді қалпына келтіруіңіз керек. Егіздер. Бір уақытта айналаңыздағылардың барлығы бір жаққа асығып, тіпті сізді елемей жатқандай болып көрінеді. Бір уақыт сіздің жаныңыздан шықпайды. Бұның еш таңғалатын жері жоқ. Барлық адам өз шаруасымен әуре. Сіз де өз толқыныңыздан ауытқымай, маңызды шаруаларыңызды қолға алыңыз. Шаян. Ешкімнен де көмек күтпеңіз. Кейбір шаяндар тым өтпелегіш әрі жараланғыш келеді. Ойыңызды жинақтаңыз. Нақты жоспарлар бойынша әрекет етіп, сәтсіз жағдайларды жеңіл шығарып салуға дағдыланыңыз. Арыстан, жаңа шаруаны қолға алғыңыз келеді, бірақ бастай алмайсыз, себебі өзгелердің, жақындарыңыздың мақылдауын күтіп жүргендейсіз. Бұның барлығы бекер. Еш қорықпастан әрекет етуге көшіңіз. Алғашқы нәтижелерге жылдам қол жеткізуге мүмкіндік бар. Бекеш, өзіңізді шектен тыс қинамаңыз. Кейбір бекештер өздерін темірден жасалғандай аямай, ауыр жұмыстарға жегіп қояды. Денсаулығыңызды күтіңіз. Жұмыс пен денсаулық арасындағы балансты сақтамасаңыз, келесі күндерге дейін күш-жігеріңіз сарқылуы да мүмкін. Таразы, сенімсіздік сізге көп кедергі болады. Сенімсіздіктің кесірінен көп мүмкіндіктеріңізден айырылып қалуыңыз мүмкін. Біліміңіз, тәжірибеңіз барлығы ойыңыздағыны жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Өзгелердің мақұлдауын, қолдауын күтіп, уақытыңызды жоғалтпаңыз. Саршаян, кейбір жағдайларда өзіңізді жоғалтып алып, не айтарыңызды білмей қалатын жағдайлар орын алуы мүмкін. Мұндай жағдайларда өзіңізді қолға алып, қобалжудың алдын алғаныңыз жөн. Мерген, жобасы келсе болды деп әрекет ету үнемі сәтті бола бермейді. Бүгінгі күн сізден нақтылықты талап етпек. Сәл шыдамды бола біліп, ойыңызды жинақтап алуға мүмкіндік беріңіз. Қызбалыққа салынып, сүйіктіңізді себепсіз ашуландырып алуыңыз да мүмкін. Төзім мен сабыр барлығына дауа болмақ. Тәуешкі, өзіңізді өзгелерден биік немесе артық деп санамаңыз. Мұны мойындамауыңыз да мүмкін, алайда ойланып қарасаңыз, әрекеттеріңіз бен сөздеріңіз осыны дәлелдейді. Өзгелермен бір деңгейде, бір толқында бола білсеңіз, барлығы да барынша жеңіл бола түседі. Соқойғыш. Кейбір соқойғыштардың денсаулығында ақау байқалуы мүмкін, алайда халықты емге жүгінудің тиімді бола бермейтінін ұмытпаңыз. Бүгінгі күні жейтін тағамдарыңыздың сапасына сақтау мерзімін де мән беріп қойыңыз. Балықтар, тым көп уәде бересіз. Нәтижесінде сол уәделер сөз жүзінде қалып қояды. Сіз көңіл көтергенді аса жақсы көргеніңізбен барынша ақылды жансыз. Әрбір әрекетіңізді алдын ала ойланып, жоспарлап барып жасайтын болсаңыз, барлығы да өзгеше әрі сапалырақ болады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.